Assalamu alaikum. Sizlerge logikalı oylau turalı jäne dini nanım senim turalı jäne osı dini nanım senimde josparlı ne josparsız kalap nemese kalamay bilip nemese bilmey küyretpekşi bolgan nemese küyretip jatkan adamdar turalı әңгім айтқымыз келеді. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы. Оңтүстікте су басып жатыр. Содан бір мешітке айналасына тұтас су жайылғанда мешітке және мешіттің ауласына су, тасқын су кірмепті. Енді соны біреу видеоға түсіре қойған, біреу алғанда фотоға, біреу видеоға түсіріп, о, Құдайдың кереметі, шексіз хикмет. Алланың үйін су баспаған деп жатыр. Ал ертесі алдыдағы мешітті де су басқандығы туралы видео мен фото жарияланды. Ал енді келді де жаңағы ислам десе тістырнағына дейін қарсы тұратын өздерін тәңіршілміз немесе басқа да бір діни бағыт ұстанатын кісілер әлеуметтік желіде ал енді деді де араб құлдар міне әне сендердің құдайларың мықты болса өздің үйін қорғап алмады ма деп жанталасты. Бәрде қазақ бір тілде сөйлеп отыр. Осыны көріп жүрек ауырады. Оқығаның үшін мазаң кетеді, жайсызданасың, қиналасың. Дәл осындай сан саққа бөлініп дауласу Абайдың заманында болды ма екен? Абылай ханның заманында болды ма екен? Бұқар жыраудың заманында болды ма екен? Біз қазіргі заманның бір ашты шындығы дінге бөлініп ап жауласатын болды. Ертең келін түсіретін болсақ, Құдамыз қай дінді ұстанады екен деп сұрауға мәжбүр болатын болды. Қой қабылдайық, қой қабылдамайық, жақсы көрейік, жақсы көрмейік шындығы сол. Артынан тіпті оны да сұрайтын болды. Құдамыз қай діннің қайсы сектасы, қайсы мәзхаб екен деп сұрайтын болды. Мұсылман екен десе. Ал мұсылман дегенде намазға тұрған кезде екі бұтының арасы қанша сәнт екен деп сұрайтынға оған да бардық. Амал жоқ, ашты шындық. Біздің халқымыз тарихтан бері бір діндегі, бір тілдегі халық. Міне орыстың езгісінде 70 жыл жатқанда орыс тілді қазақ, қазақ тілді қазақ деп екіге бөліндік. 30 жылдық тәуелсіздіктегі бағдарсыз, бағытсыз идеологиясыз заманның кесірінен енді мұсылман қазақ, христиан қазақ, Яхова қазақ, таңыршыл қазақ деп бөлінетін болды. Атеист қазақты да көріп жүрміз. Осы үйіне барсақ жаңағы Құдайдың өзін қарғап сілеп, Құдай жоқ деп отыратын атеист қазақтарды да көрдік. Бөліндік, мұтшыт болдық, тасталқан болдық. Енді сіздерге осы мәселе туралы айтайын дегенім. Негізі осыдан 3 жыл бұрын бір лекция сөйлегенмін. Онда тағы да әлеуметтік желідегі бір сұмдық психологиялық тест. Ол тестте мысық жай кітапты алып барады. Мысық алады да кітаптың үстінен баса береді. Ары жүр десе ары жүреді, бері мойнын бұрса бұрады, басып жүре береді. Бірақ қасиетті Құран кәрімді алып қойған кезде мысық баспайды. Арады да өтеді, бері ады да өтеді. Мойнынан тартса, жібінен тартса да баспайды. Алай еседі баспайды, ады да өтеді. Ары басқа кітап қойса, басып кетеді. Сөйтеді де Құран кәрім қасиетті болғандықтан мысық баспайды. Оның астына енді білмеймін бір 20 мың ба, 50 мың ба адам комментарий жазған. Алла ұлы, Алла хикмет шексіз деп. Міне, бұның барлығы айналып келгенде бірақ ауыз сөз дұрыс емес. Адамдардың логикалы ойлауынан дұрыс емес. Және осы қайса ауылдағы екен есімде жоқ. Ойлансам тауып алам. Бір ауылда бір үйге бір мешітке өрт кеткен сонда Құран кәрім өртенбеді деп жаңағы сыртып жанып жартылай жанбай қалған Құран кәрімді сақтап қойған. Сөйтіп Құран кәрімді қасиетті деп көрсеткісі келеді. Оның барлығы адамдар өзі бір нәрсеге сенгісі келеді. Сөйтеді барлық сайын дейді ғой, барлық белгілерді, барлық сигналдарды соның шексіз хикмет күшіне қарай нандырып жібереді. Мысалы, бір керемет
Мысалы, қазақ жақсы көрген адам ба дейді, бала маузына түкіріп берші дейді. Өткенде жаңағы Американың үлкен бір лауазымды кісілермен, зерттермендермен отырған кезде айттым, өстіп, мен ел құрметтеп, бала маузы түкірді. Оны не деген сөз дейді? Соны аударып берді, дұрыстап, тікелей аударып. Аң таң қалады, түкір, ия, түкір, ағып кетті. Мен түкірмеймін, бірақ ағып кетті, бұрыбын жасаймын деп. Оң таң қалады, осындай түсінді. Неге? Анадан бір зат, қасиетті зат, ананың аузынан барып анаған жұғады дейді. Түсінік, наным. Халық соған нанады. Теріс екенін білесің, бірақ халық соған нанады. Артынан оның дәстүр болып кеткен. Енді сен оны ойбай мынау тиісіп көр, дәстүрге тиісіп көр. Әкесіне тиіссең үндемейтіндер, дәстүріме тиістің, бітті. Қазір бір жақсы лақап бар, оқабис деген. Пшт, кигізе салады. Мойныңа крест асып жүрсең де, сен дәстүрге тиісіп қалсаң оқабис. Бітті. Христиан оқабис деген шығарып берді. Бітті болды. Ал менің енді айтайын дегенім. Жаңағы осыдан 3 жыл ма 4 жыл бұрын сөйлеген лекциямда жаңағы Құранды баспаған мысық туралы айтайын деген. Анығында осының барлығы діннің, Құдайдың, жаратушының, мейлі мұсылман Алла десін, ирандар Құдай десін, Қытайлар шаң саң десін, шаң ди десін, зауджу десін, тен десін, лау тен десін, ағылшындар гад десін, орыстар бог десін, е? Мейлі кім қалай десін. Жаратушы біреу. Жаратушы біреу. Жер жүзіндегі көп халық жаратушының бір екендігіне сенеді. Енді сол шексіз құдіретті жаратушының, оның құдіретінің шексіздігі, оның мешітті су бастыруы немесе бастырмауы, немесе шіркеуді шақтыруы немесе шақтырмауы, айналасында бүкіл үйге өрт кетіп, мешіттің не шіркеудің аман қалуы не қалмауы, оны мен белгіленбейді. Адамдар осы екеуінің еш қатысы жоқтығын біліп алу керек. Бір тұтас ауылға өрт кетсе де Құран кәрімнің өртелмей қалуы ол сол кітаптың тек қатты тығыз болуынан ғана. Және бұл жерде тағы да сол шексіз құдіретті Алла Тағала сондай бір белгілермен адамдарға бір сигнал белгісі келуі де мүмкін. Мысалы бір жаққа бара жатқан кезде өзіңе бір сондай наным келеді, түйсік келеді, ой келеді. Жаңа Құран кәрімді өртеткізбей адамдарға бір ой тастау да мүмкін. Бірақ ол өртеліп кетсе, ол Құдайдың әлсіздігі немесе Құдайдың жоқ екендігі емес. Немесе ол үй Құран өртеніп кетсе, мешіт өртеніп кетсе, не су басып кетсе, ол Құдайдың әлсіздігі немесе Құдайдың жоқ екендігі дерегі емес. Осы екі ұғымды адамдар ажыратып алу керек. Және міне сендердің құдайларың құдіретті болса деп жаңағы мұсылмандарға шабуылдаған өзіміздің қазақ тәңіршілдер міне әлеуметтік желіде әлі де тұр. Бұл да дұрыс емес. Біз енді жарайды, тұтас қазақты біз бір дінге әкеле алмайтын шығармыз. Оны алдағы өмір көрсетеді. Бұрынғы ата-бабамыздың заманындағыдай бір діндегі бір көзқараста халық бола қалмаспыз. Себебі соңғы 70 жыл қосылған 30 жылдағы идеологиясыздық заман бізді осыған әкеп қойды. Қазіргі біздің заманымыз анығында мұсылман қазақ оның өз ішінен мың сектаға бөлінеді. Мұсылман емес қазақ оның ішінен егауа қазақ, христиан қазақ, католик қазақ, буддист қазақ. Мен өз басым буддист қазақтан екеуін білемін. Екі буддист қазақты білемін. Тағы немле бірдеңе деген қазақтар бар. Енді қазір тәңіршіл қазақ деген қазақтар бар. Енді жарайды. Біз олардың басын ешқашан біріктіре алмаспыз. Қалыптасып үлгірді. Үлгірді олар. Енді бірақ бізге қазіргі бір керек нәрсе. Бір керек нәрсе. Олардың басын біріктіру деген мәселе емес. Қалай бір-біріне осындай қазақтардың қалыптасып болғандығын мойындауға тиіспіз. Тәңіршіл қазақ, оның ұстанымы тәңіршіл ма? Енді сен оған құрметпен қара. Және сол тәңіршілде мұсылманға құрметпен қарасын. Сен ол тәңіршілдің басына қылышты тақап тұрып мұсылман қыла алмайсың. Немесе сен бір тәңіршіл мұсылманның басына жаңағы найзаңды кезеп тұрып кеудесіне сен тәңіршіл болмасаң деп келе алмайсың. Ол заман өтіп кетті. Тағы бір логикалық ойлау. Жаңағы мысық жаңа Құран кәрімді баспай жүр. Ойбай Құран қасиет деп. Ол да надандық. Құран онсыз да қасиет. Оған нанушылар үшін. Және батыс ұстанымы мен либералдық ұстанымы мен қарайықшы, әр адамның діни нанымы
korgaladı zan menen. Bizdin zanımızda da ergimnin dini inanımı korgaladı. Sen özündegi dini inanımda endi birevge tıkpalamaysın. Özge birevdin dini inanımı üşün. Eger ol baska bir adamdardın adamdı kukuna ziyan jetkizbese, onu sen zandık jawapkerlikke tartalmaysın. Demokratiya degen osu. Nemese bizdin elde konstitusiyanı özgörtüp mınanday dinde ustanbağanın barlığın jazalau kerek dep jazalasın ba? Yok, jazalmaysın. Endişe konstitusiyanda adamdardın dini inanım senin bostandığı bar dese, endi sen oğan bağınuğa tiyisin. Baska şaran jok. Sebebi biz Saudiya sıyaqtı bir dinde ustanatın jene ol dinde zangıp kabıldap alğan el emes biz. Biz zayırlı elimiz dep jariyalap koyduk. Sonduktan jañağınday bir belgilerdi, nişandardı. Ay mağay. Nişandardı körüp oturup biz onu mindet türde sonu bir kasiyetti bir belge dep nanuğa bolmaydı. Jañağı jay kitaptın üstünden attap ötüp ketetin mısık, kol kuyretilgen mısık. Kur'an kerimnin üstünden attap ötpedi. A bir gün ol attap ketse Kur'an kerim kasiyetsiz bolup kala ma sonda? Ол да бір кезде жаңағы дінбұзарлардың шығарған нәрсесі. Алдымен сол видеоны шығарады. Ол жарым жыл бүкіл ел оған миллион адам лайк басып Facebook-та о, керемет, керемет дейді. Алады да артынан жаңағы Құран кәрімді басып кеткен мысықтың видеосын шығарады. Сонда қалың жаңағы шала түсініктегілер, логикалы ойлай алмайтындар, жаңағы бір нәрсеге көп қырнан үгіле алмайтындар, ой, бу, мына Құран кәрімді басып кетті, сонда Құран кәрім қасиетті емес па деп ойланып қалады. Адамдарға осындай түсінікті қалыптастыру үшін адамдардағы логикалық ойлаудың әлсіздігін дейді. Яғни бір ақиқатты алдымен бір ақиқат емес бір әлсіз нәрсеге, кез келген уақытта төңкерілетін нәрсеге екеуін байлайды, біріктіреді өстіп, сөйтеді де артынан барып жаңағы екеуін, анау шексіз ақиқат, мынау кез келген уақытта төңкерілетін ақиқат. Екеуін байлайды, байлап адамдарға екеуін экуал, тепе-тең сияқты көрсетеді. Артынан алады да, екіншісін төңкеріп жібергенде жаңағы шексіз ақиқатты да адамдар теріс екен деп қалады. Міне, логикалық ойлау. Тағы бірі. Меккеде Қағбаға періштелер түсті, періштелер камераға түсіп қапты. Бір жақ жұрқ еткен бірдеңке. Қарап жүр. Ол адамның жай көзіне көріне ме? Мүмкін баяғыда сахабаларға көрінсе көрінген шығар. Ол туралы неше түрлі риуаяттар бар. Ал сөйтеді де, ертең Қағбада қарғалар жүрсеш, періштелердің орнында. Онда не дейді? Бұның барлығы аңыз, бір жап-жарық нәрсе келіп түскені, бәрі сөйтіп дінді мифтендіріп, аңыздандырып, сөйтіп бір дінді уағыздағысы келеді біреулер. Ал шын мәнінде ол дінді уағыздағысы келген жақсы ниеті болатын шығар. Бірақ сөйтеді де, адамдарды шынайы ақиқаттан, хақтың ақиқатынан қайтарып тастайды. Сондықтан дінді уағыздаушыларда осындай бір мәселеге назар аудара білейік. Дінді уағыздау үшін де. Сондықтан мен үнемі мына молда имам жолдастар мен көп. Сол имам жолдастарым айтам. Негізі имамдыққа жаңағы кім емтихан берсе ала бермеу керек. Алдымен оның логикалық ойлау қабілетін, жаңағы IQ-ын, мына басының істеуін тексеріп, содан кейін бар беске ең IQ жоғарыларды имамдыққа оқыту керек. Кез келген мен осы дін оқығым келеді дегеннің бәрін оқытып жүрмін. Дін оқығысы келе ме? Имам болмай-ақ өзі оқып, өзі етікші болып намазын оқып жүре берсін. Бірақ имам болу үшін, молда болу үшін IQ-ын тексеру керек деп айтатыным сол. Басқасын білмеймін. Айтау, біздің жақта баяғыда Қытайда жүрген кезде ертеректе 5-ші сынып оқып, 3-ші сынып оқып мал бағып жүрген қойшының баласын алып кеп, жаңа дін істермек емес, екі сүре оқытады, құл қуалла қуақатты бол, осы сөзді айса, пісмілі рахман рахымды айса алып кетіп, соны ислам институтын оқытқан. Өзі 5-ші сыныпты толық тауыспаған бала, ойлау қабілеттен жұрдай, логика, соғиқаңның білмейді, Америка десен қайсы көрші ауылыма дейтін, сол жынды сүрелер барып, ислам институтын оқып келді. Енді сол қалыққа не деп уағыз айтады? Сол. Не осы замандық білім жоқ, не жаңағы мына біздің алашордашылардың бәрі жәдитшілдік бағытта болды ғой, жаңартышылдық бағытта. Іштеңе білмейді. Жаттап алған сүре, өлі сүре, оның мағынасын кейін біліп, кейін білмейді. Олар қалай дін таратады? Мына дінсіздердің бір керемет қоятын бір сұрақтары бар. Баяғыда бір Қытай дінсіз маған айтады, сен Аллаға сенесің бе дейді? Иә, Аллаға сенемін. Онда Алла дейді,
Өзі көтер алмайтын, дәу, тасты жарата ала ма дейді. Енді бұл жерде қараңыз, сұрақ қойылып болды. Мен оған жауап беруім керек. Маған ол мәжбүрлеп тұр сұрақты қойып. Не? Сұрақ екі түрлі жауап. Алла ондай тасты жарата алады деген бір жауап берем, мәжбүрлі түрде. Жарата алмайды деп жауап берем. Жарата алады десем, ол айтады, не дейді? Ол өзі көтер алмайтын тасты жаратқан ол қандай Алла? Ол бір тасты да көтер алмаса дейді. Жарата алмайды десем, жай бір тастың өзін жарата алмаса ол қандай Алла дейді. Яғни жарата алады десем де сынға қалам, жарата алмайды десем де сынға қалам. Сұраққа не деп жауап бердім мен? Мына сұрағың қисық сұрақ дедім. Мына сұрағың қисық сұрақ. Ол Алла өзі көтер алмайтын тасты жарата ала ма дейді де? Бұл сұрақтың негізінің өзі қыңыр сұрақ дедім. Сөйттім де оған Алла туралы, Құдай туралы көптеген лексиятын. Бірақ оның жүрегі бекітілген, көзі перде қойылған, құлағына перде қойылған ашхади кәпір болғандықтан ол менің сөздеріме тек сыни көзқараспен қарады. Мен де сенің дінің өзіңе, менің дінім өзіме деп мен де кеттім өз алдыма. Бірақ міне осындай нәрселер адамдарды діннен шығарып тастауы мүмкін. Сондықтан азаматтар, жай кітапты басып кететін мысықтың Құран кәрімді баспауы, ол Құранның қасиеттілігінің бірден бір өлшемі емес. Ол мысық Құранды басса да Құран қасиетті, баспаса да Құран қасиетті. Құранның қасиетті болу ол кітапта тұрған жоқ, ол Аллаһтың кәләмі болғандығында. Екіншісі, мешітті судың басуы немесе баспауы, ол діннің ұлықтығы оған байланып қалған жоқ. Мешітке өрт кетіп, Құран кәрім кітабының өртеліп кетуі немесе өртелмей қалмауы, ол да оған байланысты емес. Біз мына физикалық дүниедегі нәрсені физикалық жүйемен ойлап, және оны логикалық тұрғыдан ойлай білуге тырысайық. Және құй ұнатайық, құй ұнатпайық, шынында ойласақ жүрегіміз ауырар. Біз совет кезінде орыс тілді қазақ, қазақ тілді қазақ деп бөліндік, қазір міне қытай тілді қазақ келді. Орыс тілді қазақ, қазақ тілді қазақ, біз аудиториямызды екіге бөлініп тұрып, енді дінімізде сан сектаға бөлінді, исламымыздың өзі сан бағытқа бөлініп кетті. Құй мойындайық, құй мойындамайық. Біз қашанғы басқа жат бір тілде сөйлейтін қазақ, тәңіршіл қазақ, мұсылман қазақ деп қашанғы соғысамыз? Қашанғы соғысамыз? Осы дін жөнінен қаншама қырқыстар болды. Сондықтан бізде осы мәселені шешетін жалғыз ғана жол бар. Либералдық, батыстық, демократиялық түсінік. Екінші жол, ол өте жауыздықтың жолы. Қылыш кезеп тұрып, сен оны мәжбүрлеп дінге кіргізу, ол біздің қазіргі зайырлы мемлекетімізге келмейтін жол. Ендеше біз осы зайырлы мемлекетте өмір сүріп отырмыз ба? Сенің басқа ешқандай шамаң жоқ. Онда сен либерал болмастан, демократ болмастан басқаға шараң жоқ. Сондықтан мына әлеуметтік желіде қырқысқанды доғарайық. Сенің дінің өзіңе, менің дінім өзіме, Құранның осы аятына құрмет қылайық, сонымен дауды доғарайық. Құрметпен Серік Жанбіләшұлы.